Қылмыстың алдын алу, қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету мақсатында тиісті жоспар бекітілді. Мырза, 14 маусым мектеп түлектерін шығарып салу және оларға аттестат тапсыру кезіндегі іс-шараларға бөлінген полиция қызметкерлері сапқа тұрғызылды. Баяндап тұрған полковник Жокеев. Армысыздар, құрметті әріптестер! Еркін тұр. 14 маусым Қызылорда облысы, оның ішінде Қызылорда қаласында оқушылардың аттестаттау, аттестат алу рәсімі мектептерде, білім беру ұйымдарында ұйымдастырылатын болады. Іс-шара департамент тарапынан қызметкерлер жауапты болып бекітіледі. Жауапты болып бекітілген қызметкерлер әрбір ювеналды полиция инспекторлерінен бастап жедел уәкілдерге дейін, басқа да бекітілген қызметкерлердің назарына заңдылықты қамтамасыз ете отырып, оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында барлық мүмкіндіктерді пайдалана отырып жұмыстар атқаратын боламыз. Барлық полиция, кешенді полиция күш құралдары күшейтілген күн тәртібінде жұмыс атқаратын болады. Қалалық полиция басқармасының басшылығы және жергілікті полиция қызмет басшылығы жеке құрамның жұмысын орналастыру жоспарына сәйкес тапсырма беруді талап етеміз сіздерге.